Алла тагыз берген укпакты өзү коргой болу керек. Кандай мультик алды, эмнесин үйрөтүп атыр? Мектепке катнаабыз өтө кыйында болуп жүр. Дурус жолду, дурус силтиме берүү керек деп ойлойм. Бул балдарды коргойтундай нактылы заң чыгаруу керек. Her bir atana şimdi Allah tağıda birken ufaktı, özü korgay bulu gürük. Ya. En birinci adam balasında merim köp bulu gürük. Ya bir nebir kamkor bulu gürük. Artında jas urpaqa özünün ülgü önüge tərbiyesini körsete bulu gürük. Ülkünde qarap kişiler izzet alu gürük. Qasım Jomart Tokayevtin sayasatı jañağa. Jas urpaqtarda bolaşaqqa, bizim bolaşağımız jas urpaqtar qoy. Сондықтан жас ұрпақтарға өзіміздің жетпеген жетістігімізді, өзіміздің жаңа үлгі алмаған тәрбиеміздің бәрін жас ұрпақтың бойына дарытуымыз керек. Осы мультфильмдердің өздерінде де өзі көп жағымсыз нәрселерді айтады. Мысалға, даже өткенде көріп қалдым, что YouTube-тан қарап отыр. Жыласаң жерді тепкіле деген. Мен айтамын, мынандай қандай мультик ол немесін үйретіп отыр деп. Ну, дұрыс емес тәрбие беріп отыр. Сол жағынан енді кішкене ескерсе деп тоже ойлаймын. Бірінші маусым мерекесімен балаларды жалпы құттықтаймын. Ең бірінші енді балаларымыз бақытты бала болсын. Сақ тілеймін оларға мықты денсаулық болсын, ауырмасын ешқашан. Осылай біздің балаларымыз енді өміріміздің гүлі, сәні ғой. Осылар құлпырып жүре берсін ата-аналарының қасында бақытты балалар. Балаларды бірінші маусым мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Негізі балаларды ата-аналар өз мойнында ұстау керек. Яғни балаларды жалғыз өздерін көшеге жібермеу керек. Және де әр қашанда балаларды көзіне таса қылдырып алмау керек деп ойлаймын. Бақыстан жылы комплексінде тұрамыз. Сол енді Құдай қаласа садикті бітірдік. Міне балалар күні келе жатыр, мейрамдарына қарсы. Қатынауымыз, мектепке қатынауымыз өте қиында болып тұр. Сол қиында болғандықтан мәселені шешіп берсе деген үміттеміз. Осы мәселе шешілсе, балаларға жасалған жағдай болар еді. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың әрбір сөзі ол кісінің айтып отқаны дұрыс. Жаңа Қазақстан құрылып жатыр, сондықтан қазіргі таңда осы жастардың болашақ біздің осы балаларымыздың қолында ғой. Сондықтан дұрыс тәрбие беріп, дұрыс жолды дұрыс сілтеме беру керек деп ойлаймын. Балалар байлығымыз болғандықтан да арасында да қазір мектепте зорлық зомбылық өте көп. Қай жерде болса, а енді біраз бұлар өскеннен кейін армияға жіберетін болса тағы да зорлық зомбылық. Сондықтан да меніңше бұл балаларды қорғайтындай нақтылы заң шығару керек. Балаларды әрине осындай мейрамдармен құттықтаймын. Балаларымыз өсіп өркендей берсін, ғұмырлы бақытты болсын, бақуатты болсын, әр уақытта жастары ұзақ болсын. Балалардың енді мерекесі құтты болсын, берекелі болсын, отанымыз самый главный тыныш болсын, жұртымыз аман, отанымыз тыныш, балаларымыз бақытты болсын. Теледидардан деген соткаларда көп нәрселер көрініп жатыр, оларды көрсету болмайды көп. Ол жағына кішкене тыйым салу керек. Қазір үкіметтің өзі қаулысы шығып жатыр, сол кішкене балалардың да программа бар, соларды қарау керек. Енді балалардың мейрамы біздің болашағымыз, балалар жастар болашағымыз деп отыр. Сол біздің болашағымыз бірінші денсаулық, екіншіден тәрбие беру керек. Міне біз, мен өз немерелермен жүрмін. Немерелерге бізден бәрі тәрбиелеу керек, немерелер әке шешесі тәрбиелеу керек. Бұл біздің болашағымыз жақсы болады деп ойлаймын. Балаларымыз ауырмасын ешқашан. Қазақстанның болашағы осы балалардың қолында, жастардың қолында. Әрқашан балаларымыз күліп жүре берсін, болашағы жарқын болсын. Балаларымыз аман болсын. Балаларымыз жақсылықта, қызықта, әрқашанда отанымызда тыныштықта өмір сүріп жүре берсін.